Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Әзірет Сұлтан мешітіне барды. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының жаңадан сайланған төрағасы бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлымен кездесіп, жауапты лауазымға кірісумен құттықтады. Сондай-ақ қызметіне табыстар тіледі. Елдегі татулық пен тұрақтылықты сақтау, дін арқылы азаматтарды келісім мен ынтымаққа шақыру, рухани бағдар беру және жат ағымдардың зияны жөнінде әңгімеледі. Халықты татулыққа, бірлікке, пәтуаға шақыру керек. Қазір дүниежүзінде әртүрлі жат үдерістер пайда болып жатыр. Сондықтан елімізде бұған тыйым салып, жол бермеуге тиіспіз, деді президент. Наурызбай Қажы Тағанұлы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының алдағы ақпараттық және ұйымдастырушылық жұмыстары мен қайырымдылық шараларының жоспарын таныстырды. Халыққа қызмет ету деген оңай нәрсе емес. Алдымызда тұрған жұмыс ауқымды, күрделі, жауапты. Сондықтан бәрі дұрыс болады деп мен ойлаймын. Тілектеспін. Аса мәртебелі қажымен кемелі үлкен рахмет сізге. Алла разы болсын. Қасиетті жұма күн мешітімізге қош келіпсіз. Қабыл болсын бәрі. Амин, иә. Ниетіңіз қабыл болсын. Біздің жалпы маған келіп құттықтау айтқаныңыз, жалпы бүкіл мұсылмандарға құттықтау айтты деп біз қабылдаймыз. Сіздің көмегіңізді, қолдауыңызды әрқашан біз сезініп отырмыз. Әрбір жоспарларыңызды айтып жатқан біз қолымыздан келгенше халыққа жеткізіп жатырмыз. Қазіргі еріктілер жылы деп жақсы келген бастама көтердіңіз. Соны жамағатқа айтып жатырмыз. Жамағатымыз қолдап жатыр. Еріктілер көп қой, мұсылмандар арасында және мешіттер арасында. Соны шамамыз келгенше халқымызға қызмет жасауға ниет қылып жатырмыз. Өте дұрыс. Ең алдымен халқымызға қызмет ету үшін барша күш жігеріңізді пайдалану керек. Халықты, жамағатымызды татулыққа, бірлікке, бәтуаға шақыру керек. Ең алдымен Алла қаласа. Қазір дүниежүзінде әртүрлі үдерістер пайда болып жатыр. Жат үдерістер аз емес, сондықтан оларға тыйым салып, халқымыздың ел мүддесіне қызмет етіп, үгіт насихат жасау керек. Алла қаласа.